Salam alaikum. Beautiful. The head. There you go. That's it. There you go. Very good. That's it. Beautiful. Very good. Here. Hip. One, two. That's it. Beautiful. There we go. Beautiful. Here. And he's leaning here. And he's going here. So when you're going to shoot the left, you got to get a little more close. He's gonna get a little more closer. Jahan da bur, at kolun duruşun. Bu jatıp atır dedi. That's why he's got his hands here. Okay? A little more close. Kırıp olmuş yani, kırıp. Бұйырса бүгін біз ана ойынның сканына келдік. Рекламасына қарайтын болсақ, үлкен ойын болайын деп жатыр екен. Әлем чемпионы ретінде келіп скан жасадық. Құдай қаласа, ойындарда көресіздер, ойындарда Қазақстан алды. Ал боксысыздар бұйырса. Первый пошел. Первый пошел. Круто. Ассалому алейкум, қадірменді боксер інілер, болашақтан зор үміт күттіретін арманы биік, мақсат айқын жігіттер. Қазір бір өте маңызды видео көрсетемін. Қазақ өзі бір-біріне пайдалы болған жақсы ғой. Енді өсіп келе жатқан, дамып келе жатқан, дамып қойған бірақ өзін жетілдіріп жатқан боксшылар үшін өте маңызды видео. Қараңыздар, тамашалаңыздар, керегін өздеріңізге алыңыздар. Бір-бірімізге пайдалы болайық. It's sliding up. So I slide. Міне, төрт дүркін әлемнің чемпионы, екі салмақта коуч бізге біраз секреттер беретті. Thank you, coach. I learned all this from James Tony, Pacquiao, Cotto. I teach everybody. That's cool. We all teach each other. Yeah.
How was the weekend, man? Great, great. Weekend good? Two more kilo is not good. I don't like it. I got to work hard, coach. Сондай ағайындар, сіздердің жанкүйерліктеріңізге көп рахмет. Алла разы болсын баршаларыңызға. Қолдау ол өте маңызды біз үшін. Тілеулестіктеріңіз, жылы сөздеріңіз. Әр дайым жылы пікір жазып, қолдау ататындарыңызды көріп жүрміз. Біреулер үшін, біреулеріңіз үшін ол жай ғана бір комментарий болғанымен, біз үшін, біздің команда үшін бұл кәдімгідей үлкен қолдау, үлкен жігер, үлкен мотивация. Жанкүйерлердің бізбен екенін сезіну бізге үлкен мотивация береді. Біреулер ойлау мүмкін, сәттілік, жеңіс, қазақтың батыры, Қазақстан алға деген сияқты. Ну что, онда тұрған бір комментарий ғой, 200 сөзден құралған деген сияқты сөз болуы мүмкін біреулер үшін. Ал біз үшін ол үлкен жігер. Сондықтан әр дайым қолдап, жылы сөз жазып, тілеулестіктеріңізді білдіріп, басқа бір парақшаларда бізді бір жақтырмайтындар жаман нәрсе жазған кезде астына барып, сіздердің сол жазып, бізді барынша ақтап, бізге болысып жатқандарыңыздың барлығынан хабардармыз, жанкүйерлер. Көп рахмет. Біздің де команданы білесіздер. 2018 жылы келдік Америкаға, содан бері өздеріңізбен ашықпыз. Бүкіл нәрсені көрсетеміз. Кей боксшылар ішкі кухнясын көрсетпейді ғой, қалай жаттығу жасайды, кім не болады деген сияқты. Соның барлығын бірінші болып көрсетіп сіздерге, Америкадағы жаттығу қалай болады деп, соның барлығын қазақ тілде, өзіміздің ана тілімізде көрсетіп жатырмыз. Ол да сіздерге деген құрметіміз деп біліңіздер оны. Біреулер үшін ол өздері үшін реклама ғой, енді өздері үшін ғой деген сияқты болуы мүмкін, бірақ ол үшініміз. Ол жанкүйерлер үшін, жанкүйерлер білу керек, әр нәрсенің өзінің ақысы бар ғой. Ол өткенде де айтын білесіздер, көршінің ақысы деген сияқты, ата-ананың ақысы деген сияқты, сол сияқты жанкүйердің де өзінің ақысы болады. Біз де шамамыз жеткенше, қолымыздан келгенше жанкүйердің ақысын беріп, біздің команданың тыныс-тіршілігімен барынша таныстырып көрсетіп жатырмыз. Сыйластық қой, екі тараптық сыйластық болса тарихты бірге жасаймыз. Оны Құдайға шүкір. Тарих жасадық. Енді келесі тарих жасауға әрекет жасаймыз. Мынау тренер Филиппис 4 дүркін әлем чемпионы болған. Жақсы ағайындар, біз спарринге дайындаламыз. Құдай қаласа. Hey, what's up, champ? How you doing? What's up, coach? Morning. Morning. Good. How are you? Good. Әлі қаттырған жоқсың. Енді басталып жатыр бұл жұмыс. Бұл жұмыс енді басталып жатыр. Енді ең қатты соққыларды чемпиондар құрамы. Janet Beck, Buddy McGirt, and his team are calling for a title shot. I think it's ready to give him a title shot. I would like to see him against any of the champions at 160 pounds.